Все, шахтадан келдім. Хотя болсын бір 10 железо таптым ғой, соның өзін балқытып, инструментке жаратамыз. Так, енді мына кузнецаға келмегелі бір апта болды енді. Так, все, сандықта ештеңе жоқ сияқты. Достар, онда не істеймін? Кішкене жатып тынып алсам ба екен, а? Или жоқ, бізге негізі жұмыс істеу керек қой. Жұмыс, жұмыс, жұмыс бірінші орын, достар. Тек грядканы жинап болсын, жұмыс табасың ғой, өзіңе пайда да, достар. Тамақ, достар. А, жоқ, айтпақшы, бізде ағаш жоқ екен ғой. Ойбай, неше күннен бері осы балық туа болсын керек қой. Давай, ағаш жинап қайтайын. Мына жақта кім бар болса, шетелдердің бәрі қайқайып қалған, иә, ауылдағы. Айтпақшы, бәріне сәлем, достар, қалайсыңдар? Бүгінгі видеода сіздермен бүгін Жасұлан. Достар, бүгінгі видео енді не болатынын білмеймін, жай блог болады ғой деймін, өйткені түсіретін ешқандай идея жоқ. Ал сіздер құртпай лайк басып, арнаға жазыла отырыңыздар. Арнада, достар, менің артымда 500 подписчикке аз ақ қана қалыпты, енді тіркелесіздер деген ойдамын. Так, достар, айтпақшы, менің қолымда негізі мынандай ағаш бар екен да. Давайте, маған негізі березовый ағаштар керек қой, достар, сәндеу үшін де әдемі болып тұрады да. Бізде қай жақта еді олар? Әне, ар жақта тұр, жерде көріп тұрмын. Так, онда барайық. Сіздер көріп тұрсыздар ма? Алыста тұр, әне тұр, достар, әне, аппақ болып тұр, иә. Ойбай, а, аяғым, а, ё, не, қай жер мынау? Фу, мына су не сасып жатыр? Суды, фу, мына сасып тұр ғой. Ей, мынандай шұңқырға құлап кеткен. Ё-моё, енді қалай шығамын? Мынаны маған кім істеген екен, а? Негізі маған емес, бұны андай жануарларға істелген шұңқыр, тесік, ловушка сияқты менің ойымша. Ә, житель, житель, мына естімейтін сияқты. Голем, житель, ой, ё-моё, естімейді, достар. Так, енді мен не істеймін мына жерден? Мысалы, маған қалай да шығу керек. Менде пол бар, ағаш бар, солармен лестница істеп болсын, шығу керек негізі маған. Или мына сандықты ашу керек сияқты, бізде ішінде керек заттар дым жоқ қой. Или мынаның артынан бару керек, енді сол кезде әсер ететін сияқты. Онда біз сразу полымызды алайық та, все, енді верстак жасап алайық. Так, верстакты мында қояйық. Енді бұдан аламыз да, бізге так, печка жасап алайық. Міне, все, печканы аламыз да, сразу железамызды балқытып жібереміз полымызбен. Бізде балқытатын басқа ештеңе жоқ. Так, енді мына жақтың сыртысы суық екен, тоңып кеттім жаман деген. Мына жаққа бір қойып қояйықшы, кішкене болсын жылынып осы жерде тұрып балқып балқып қалған сияқты че то. Біреуі балқыды. Давай, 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 екінші балқыды, алып аламыз. Так, или күтеміз ананы түбірек. Үшінші балқып жатыр қазір. Полымды алып алдым, әйтпесе бізде палкаға жетпей қалады. Палка, полдан пол қалмады ғой әйтпесе деген. Давайте, ал, ал, алынбай қалған, тупой, алсайшы. Мынау не? Қазір, күтін, достар. А, все, болды, давай, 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 все, алдым. Так, ішінде железом тұра берсін ба. Так, мына жаққа кіреміз. Енді біздер бірінші палка жасаймыз и артынан барамыз да, железный кирка соғамыз. И енді мынаны сындырамыз ғой, короче. Давай, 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 осында. Так, енді мына сандықты ашып көрейік. Бісміллә. Ой, ё-моё, дым жоқ екен ғой, тупой, мына жерін ашып тұр. Ай, не істеймін мен, достар? Мына жерде мен түнде жалғыз қорқамын, мына жерде түнбаймын, достар. Ешкім естімейді. Звондайын десем, мына жерден свет тастамайтын сияқты. Енді төмен жерде мындай, негізі мындай полдарды сындырып көрсем бе екен, әлде астында бірнеше қалып? Ой, дымы жоқ қой. Так, қалай шығамын енді мен? Или қолымдағы бар затпен негізі өмірлеп шығуға болатын сияқты ше. Так, қазір көрейін. Менде төрт ақ пол бар, енді екі ақ булыжникпен жетеді деген ойдамын. Давай, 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 давай. Жетпейтін сияқты мына ана түріме қарасам. Е, мына жерден айқайласам, естімейді да, иә. Сонда былай түсе салайық. Заттарымды железаларым қойып қойды, сонша шақтан барып. Онда ана сандықтың ішінде зат болмағанда, мен істемейтінмін ғой железный кирка, өзіме алып қоятын едім. Бүкіл железамды соған құрттым. Мынаны былай қарай үлкейтейікші, достар. Тар екен мынаны, қараңыздаршы. Мына жерде андай, короче, андай төменде деген андай жәндіктер жүр да, мешать етеді, короче, толып жүр, біртүрлі болады ондай жерлерде, короче. И соны былай қарай үлкейтіп жіберу керек сияқты негізі ше, кішкене өзім де бір сыйысып отыратын. Төсекті алып шықпаппын ғой енді, не де болса. Мынаның бәрін былай қарай үлкейтіп тастайық, достар, жерімізді өзіміздің. Давай, давай, железный кирканы істеген де жақсы болды. Так, енді Енді байға кетеміз, а? Так, давай, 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 давай. Қас, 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 қас. Ей, че там, мынау не зат? Кіріп көрейік ал. Ей, ебать, мынау че то, достар, мынау бай адамның істеген заты сияқты ғой че то. Иә, достар, мынау бай адамның істеп қойған несі сияқты, менің ойымша. Қараңыздаршы, мынау 2023 жылғы Бугатти ғой. Е-мое, көп көмбек. Ебать, охуеть. Мына сандық не арау, айтпақшы? Ебать, бес алмаз. Достар, мен че то баяған сияқтымын енді, не істейтінімді біліп тұрған шығарсыңдар. Бірақ та мен так, ешкім жоқ шығар да, бәрін алмаймын. Мен өздерінің тапқан еңбегі қой. Мына бір сайын ала салайын. Так, машинасына отырып көреміз. Не істейміз, ашық па екен? Ашық сияқты, менің ойымша, машинасы. Былай былай шашамыз ғой диско болып. Давай, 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 машинаға отырып көреміз. Так, ашық сияқты. Былай ашып алайын, жабық екен. Все, ашып алыпсыз. Енді ішінде отырып түсіп кеткен үстіне. Все, салон қараңыз, рулінің өзі айтып тұр ғой. Бірақ негізі біреудің машинасы қоя алсын тек біреудің несі ғой, достар. Бірақ та мен енді қуанып жатырмын. Қуанышым көпке созылмайтын сияқты, өйткені мен бәрібір де шыға алмаймын ғой мынаны тапқанмын енді. Так, ана жерде негізі фотоға түсіп алайын, достар, естелік болып қалады ғой. Ертең достарыма көрсетсем де мақтанып деген, сенбесе, осы немен естелік болып қалып. Короче, так, былай қарай видеоға түсіп алайын. Так, не, мына Бугатти менікі конкретно. Келші, мына Бугатти, көрдің бе? Өзімдікі, сатып алғанмын. Бірақ енді негізі мына Бугаттимен Дубайда түсу керек қой, бірақ мен пещерада түсіп тұрған болмады енді. Так, мына спойлерінің өзінің қарашы. Мына машина, менің бойым үлкен ғой спойлерінің өзіне. Мына тұра берсін алмаздар, не істеймін мен біреуінің затын? Достар, мына жаққа кіргім келіп кете береді екен да, бірақ мен қалай шығамын енді, сол қызық болып тұр да маған. Так, енді қызық болады, достар, енді қызық басталады. Так, енді не істейміз? Оу, шығарыңдаршы, көмектеспейді ғой ешкім де. Мына комнатаға кіре бердім. Тағы да бірдеңе шығып қалар ма екен, а? Жасыратын болса, құпия қылып жасырмай, бір слой қылып қойған, достар, тек деген. Давай, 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 қас. Осы төртеуін бір слой қасып қойдым. Тағы шықпай ма? Все, достар, шықпайды, шықпайды, шықпайтын сияқты ойымша, менің ойымша. Ну не, достар, тіреліп жатыр бірдеңеге, астында су ма, бірдеңе бар сияқты. Так, ей, шығар, шығар, шығар! Ей, че то менің ағым түскен сияқты, айқайлап жатыр ғой бірдеңе деп. Так, менің ловушкама кім түсті екен, көрейін қазір. Ұстап алып төсек ұстамасам. Ей, мына адам ғой. Ей, бауырым, бауырым, ау, ау, көке, ей, көмектесіңізші. Мынаны кім қазған? Осы қазған адам табайын, айран бар ғой. Е, інім, мен кешір енді, не де болса мен қазып едім ғой мына қой ұстайын деп. Негізінде маған төсек керек болған. Қазір сені шығарып аламын енді. Қалай шығарсам екен? Мына қой ұстаймын деп қазғанмын ғой негізі. Е, тупой, тисе шығар ол енді. Үлкен кісіге тупой деген болмайды. Иә, кетіп қалды ма? Так, лестница тастап, лестница тастады да кетіп қалды ма? Қате лестница, ана лестница жетпей қалса бар ғой, сол адамды қайырам. Е, так, енді біздер лестницамызды алайық та, мына жерде тұрамыз да, былай лестница істейміз өзімізге. Так, мына жаққа қарай былай қойып жіберейік. Ой, ана қойылмай қалса, артына қойылып кететін, жаман екен да. Е, опа, ой, мына жерге қойып жіберейін. О, міне, все, все, все. Так, все, давай, давай, соңғылары қалды. Соңғы, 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 давай, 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 соңғы, соңғы вальс, бұл соңғы вальс деп кетсең да. Так, достар, негізінде бар ғой, мына лестницаны тастап кетемін. Біреулер де құлап кетсе, өздеріне істеп алып, бірақ менің салған лестницама шығып кете береді. Соны негізінде бар ғой, мен дегенше ана шөптің кесірінен құладым ғой. Так, осыларды не істеп тастайыншы, біреулер де құлап кетер, көздеріне қарап жүрсін. Так, енді мен не істеймін, достар? Грядка жинап қайтайын ба енді? Давай, достар, құрытпай грядка жинап қайтайық онда. Так, мына морковьтан бастайын онда. А, так, все, болдым. Өзіме 15-21 тамақ артып қалды енді. Так, енді не істеймін? А, давай, достар, бассейнге түсіп алайын. Бірақ та, бірақ суық жерден дедім ғой, суық тиіп қалар. Қоярсын, тыныш отырайын, тыныш ұйықтау деймін. Мысалы, негізі шынымен де тынығып ұйықтап алсам қалай болады екен? Өзіміздің оригинал кузницамызда бар ғой, заттарым тұра берсін да, соны салмай ақ қояйын. Так, енді не істейміз? Так, қазір күтін, не істеп алайын. Все, енді танып алайын кішкене. Айтпақшы, достар, бүгінгі да сіздермен бірге болған Жасұлан. Бүгінгі видео өте қызықты шықты. Лайк басып, арна жазылыңыздар, ұмытпай. Достар, арнада мана видеоның басында айтқандай, 500 подписчикке жақын қалды бізде. Білесіздер оны, менің подписчиктерім білетін шығар. Тіркеліп кетіңіздер, достар, өтінемін. Сау болыңыздар, достар, ендеше.